шымкент гарнизонының әскери полиция бөлімінің қызметкерлері нөмірі жүз жиырма мектепте жол қозғалысы қауіпсіздігі акциясын өткізді іс шара жаңа оқу жылының басталуына орайластырылып және жаяу жүргіншілердің жол қозғалысы ережелерін сақтауды еске алуға арналған акция балалардың қатысумен болған жол көлік оқиғаларын және де олардың көшелер мен жолдардағы қауіпсіздігін болдырмау үшін өткізілді әскери тәртіп сақшылары балаларға аула бөлігіме бөлігі әлде үлкен жолдың маңайы болсын кез келген көшеге қауіп төніп тұрғанын ондай жерлерде әрдайым мұқият болу керектігі туралы ақпарат берді